Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге 3 ойын көрсететін боламын. Ол 3 ойыннан сіздер 100% ақша таба аласыздар. Ол ойындардың төлеп келе жатқандарына өте ұзақ уақыт болған сенімді ойындар. Көп ақша емес, бірақ ақша таба аласыздар. Видеоның міндетті түрде соңында барлық ойындардан ақша шығарып көрсететін боламын. Сол себепті видеоны соңына дейін көреміз. Каналға әлі тіркелмеген болсаңыздар, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарияға өз ойларыңызды жазып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Себебі біз бұл жерде әр күн сайын әртүрлі ақша табу жолдарын айтатын боламыз. Кей жерлерден көбірек табуға болады, кей жерлерден азырақ табуға болады. Ал қараңыздар, біріншісі биткоин блинк деп аталады, және де Play Marketке блинк деп жазсаңыздар, осы компанияның шығарған ойындарының барлығы шығады. Барлығы ойындарына осы компанияның бір Gmail аккаунтпен тіркеліп, ақшаларыңызды бірге жинасаңыздар болады. Қазір мен сіздерге кішкене көрсетіп кететін боламын. Мысалы, Get Started басамыз. Одан кейін сіздер Continue with Google деген басасыздар, ал менде өзімнің Gmail'ымды шығарып берді. Осымен жалғастырасыз ба деп. Я, әрине, осымен жалғастырамыз. Міне менің аккаунтыма кірдік. Және де бұл жерде біз не істей аламыз? Бұл жерде біз ойынымыз үшін бізге ақша береді, яғни points береді. Ол points'ты біз шығарып ала аламыз. Күніне 20 рет қана ойнай аламыз. Одан бөлек қазір Twitter'іне тіркелгенім үшін 600 points береді. Ал басасыздар. Let's go Twitter'іне тіркелесіздер, 600 points береді. Одан кейін 19-20 деп тұр көргендеріңізде күніне біз 20 рет қана ойнай аламыз бір ойынын. Ал енді былай жазсаңыздар болады. Play Marketке кіресіздер. Blink деп жазасыздар. Blink деп жазған кезде осы компанияның шығарған ойындарының барлығы шығады. Яғни осы ойындардың барлығын бірге ойнап, бір Gmail аккаунтпен тіркеліп, барлығының ақшасын бірге шығарып алсаңыздар болады. Мысалы, біреуін ойнауға, біреуінде 20 попытканың барлығын тауысуға примерно 20 минут кетсе, әрқайсысынан 20 минуттан 2 сағаттай уақыт кетуі мүмкін. Одан кейін қараңыздар, қазір мен біреуінде тағы да біреуінде көрсетейін. Мысалы, играть деген басасыздар, барлығының функциялары почти бір, ешқандай қиындығы жоқ. Көргендеріңізде менің аккаунтым автомат түрде кіріп тұр, және де менде 5088 монета тұр. Яқты қарасаңыздар, мені 5088 көргендеріңізде екі аккаунтта бір болғандықтан, екі жақта да 5088 монетадан тұр. Ал енді қараңыздар, play деп басасыздар, реклама міндетті түрде шығады. Мені рекламаны жаптым, енді ойын басталу керек. Қараңыздар, бұл ойында просто біз осылай жинаймыз. Сіз жинаймыз просто. Ол үшін бізге міне бір немеміз кетті. 4695 монета берді. Көргендеріңізде 9700 монета болды. Все, ары кетеміз. Реклама өте көп шығады. Енді қалай ақша шығарасыздар? Cash out деген басасыздар. Бұл жерде алдын білесіздер, Coinbase аккаунтқа шығады. Coinbase аккаунтқа қалай тіркелетінін барлығын айтып бергенмін. Эфир деген басасыз, мысалы. Минимальный сумма шығарып алатын 17.000. Менде 9700, почти 17.000-ді мен дәл қазір 3 рет 4 рет ойнап жинай алам. Қазір жинап қойып, ары қарай көрсетсем болады. Ал қараңыздар, примерно 2 ойын ойнадым. Енді cash out басамыз. Және де эфир басамыз. Негізінде биткоинға да эфирге де шығарсаңыздар болады. Әркім өздері біледі. Мені көргендеріңізде енді мен Coinbase-ке тіркелген Gmail аккаунтым тұр. Яғни Coinbase-ке осы аккаунтпен мен тіркелгем. Қазір осы Gmail почтамды мен осы жерге жаздым. И автоматты түрде ақша Coinbase-ке түседі. Cash out басамыз. Көргендеріңізде окей басамыз. Осы Gmail-ға. Ақша көп болмайды. Себебі мына 0,00250 почти өте аз ақша. Бірақ 4 ойыннан минимальный сумманы жинап шығарып аласыздар. Skip басамыз. Все, ақша кетті. 24 сағат пен 48 сағат ішінде түседі. Және де сол уақытқа дейін сіз ақша тағы да шығара алмайсыз. Яғни енді шығарайын десеңіз, примерно тағы да осы уақыт біткенін күтуіңіз керек. Былай шыққан кезде. Ал енді екіншісі ол CryptoFest деп аталады. Және де бұл жерде де дәл сол секілді бір разработчиктардан 5-6 ойын шыққан, және де 5-6 ойынды бірге ойнай аласыздар. Яғни бір Gmail почтамен барлық ойынды ойнай аласыздар. Қазір басынан аяқ
тағы да көрсетіп шығуға тырысатын Не боламын. слишком сильная в математике. Тогда Міне менде реклама ашылды, одан кейін ойын ашылды. Бұл жерде де дәл сондай Gmail почталарыңызбен тіркелесіздер. Тіркелу қиын емес, өзі сұрайды, тіркелесіз бе деп. Одан кейін қараңыздар, осы жерді бастатын болсаңыздар, міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ойыны бар екен. Осы приложение, осы разработчиктарында 7 ойыны бар екен. Және де сол 7 ойынның бәрін сіз бір почтаға жинап, бірге шығарып ала аласыздар. Бұл жерден де ақша шығару қиын емес. Көргендеріңіздей дәл жаңағыдай Coinbase аккаунттарыңызға клеймит етесіздер. Көргендеріңіздей бұл жерде реферальный программа бар. Жаңағы ойындарда ваши рефералка деген атымен жоғады, ал бұл жерде бар. Реферал деген жерге басып, өзіңіздің промокодыңызды алып, міне менге жазылып тұр 9A1EXA деген, осыны копировать етіп, достарыңызға таратсаңыздар болады. Міне Coinbase'ке маған келіп қалды жаңағы ақша. Вы получили нандай ETH, ол деген почти әлі центке де жетпеген екен. И енді тағы да ары қарай шығып, қазір ойнап көрсететін боламын. Бұл жерде де жаңағыдай 5-6 ойын бар, және де Coinbase кошелекқа шығарып ала аламыз. Бұл жерде қалай ойындары жақсы. Міне менде ойын басталды. Әр ойын басталған кезде алдында реклама шығады. Бұл жерде біз просто криптовалюталардың значоктарын табуымыз керек. Сол үшін монета береді. Қазір мен басталды, кеттік. Болды, уақыт бітіп қалды. Көргендеріңізді үлгермей қалдым. Міне 254 point жинадым. Қазір реклама шығады, сол рекламадан шарт береміз. Ойын жапты, енді басамыз, қайтадан claim деген басамыз. Тағы да реклама. Міне келеміз и claim деген басамыз. Не слишком сильная в математике. Көргендеріңізде рекламалар кезек-мезек шығып жатыр. Ал енді бұл жерде кәдімгідей өзіңіз монетаны таңдай аласыз, яғни USDC, яғни доллар, биткоин, эфир, лайткоин, XRP деп тұр. Қазір мен қайсысын таңдаймын? USDC таңдайық. Жоқ, эфир таңдаймыз. Claim басамыз. Міне көргендеріңіздей, сіз осынша поинтіңіз бар, және де ол 7 күн ішінде келіп түсуі мүмкін деп тұр. Бірақ 1 күн, 1,5 күнде түседі. Claim басамыз. Жоқ, көргендеріңізде минимальный сумма 9000 points деп жазып шығарды маған. Минимальный сумманы жинау үшін примерно бұл жерде 10 шақты ойын ойнау керек екен. Мен минимальный сумманы міндетті түрде шығарам. Одан кейін Telegram канал бар бізде. Сол Telegram каналға 9000 points қанша болатынын жазып жіберетін боламын. Мүмкін бұл жерде сәл болса да жақсы ақша болып қалатын шығар.